Мынау екінші қатар бізде негізгі басқыштар. Аккордтардың негізгі басқышы осыдан басталады. Енді мына жерде бізде ең мынау қараның үстінде тұрған ақ, мына жерде бізде фа нотасы. Бізде фа нотасы, одан кейін оның үстінде до нотасы. Оның үстінде соль нотасы. Сольдің үстінде ре. Ренің үстінде ля. Ляның үстінде ми, мидің үстінде си. Осымен негізгі басқыштарымыз біздің бітеді. Ақ негізгі басқыштар және таза ноталар. Бізде мажор, минор, септаккорд деген бар. Мажор дегеніміз мынау домен бәрі бір қатарда тұр, міне. Доның жанында тұрған нота бізде мажор. Яғни до мажорды бассақ, до мажор болады. Одан кейін екінші бізде минор. Доның мажордың жанында